харьков қаласында кәсіпкерлер жеке меншік бомбалар шығара бастады схов жобасы компания жасаған бункердің ауданы небәрі 17 шаршы метр алайда ішінде жуынатын астайындайтын және ұйықтайтын бөлмелер бар тіпті шағын ауыз мен қосалқы бөлімшемен жабдықталған осында бір баспананы жасауға екі ай кетеді мұнан кейін оны жер астына орнатып үстін темір бетонмен бекітеді ондағы су азық түлік және электр қуатының қоры үш адамнан тұратын отбасыға бір аптаға жетеді екен бір бункердің бағасы алпыс доллар шамасында украинада әскери қимыл басталмас бұрын харьков қаласында осындай бағамен екі бөлмелі пәтер сатып алуға болатын. Бұл құрылым осы соғыста жиі қолданылатын 152 миллиметрлік калибрдегі ауыр артиллерия снарядтарынан сақтап қалады ал егер оны тереңірек орнатып темір бетонын күшейтсе одан да үлкен снарядтар немесе баллистикалық зымырандардан қорғайды